радикализм, экстремизм, терроризм мемлекет іргетасын шайқалтуға тырысатын жат ағымдар туралы не білеміз? Діни радикализм бұл діндегі қайшы көзқарас. Дәстүрлі діни ғұрыптарды сынап, өздерінікін дұрыс санайды. Халықтың дүниетанымына жат идеологияны таратып, қоғамның берекесін қашыруды көздейді. Өз көзқарастарын зорлық-зомбылық арқылы нығайтқысы келеді. Екпе егуден, армия қызметінен, медициналық қызметтен, зайырлы білім беру жүйесінен бас тартады. Экстремизм шеттеу, орталықтан ауытқу, белгіленген жерден тыс кету деген мағынаны білдіреді. Яғни қоғамдық және жалпы тәртіпті мойындамайды. Экстремистер өздерін ең таза, кіршіксіз деп санап, басқаның барлығын адасушыларға жатқызады. Терроризм. Оның идеологиясы әрқашан зорлық-зомбылыққа негізделген. Ол қылмыстық жоспарларды жүзеге асырудың құралы. Терроризмде адам, ұлт деген белгілі бір конфессия жоқ. Барлық жас топтар оның құрбанына айналады. Қазақстан Республикасының аумағында адамның жынысы, ар-ождана, ұлты, діни наным-сенімін қорлауға, қатыгездік танытуға тыйым салынады. Бақ, интернет порталдарында, көше және кез келген мекемеде, Қазақстан Республикасында экстремистік деп танылған материалдар мен көзқарастарды таратуға тыйым салынады. Мемлекеттің өміршеңдігі мен жұмысына зардабын тигізетін әрекеттер мен зорлық-зомбылыққа шақыруға тыйым салынады. Осы әрекеттер үшін Қазақстан Республикасының заңнамасында тиісті қылмыстық және әкімшілік кодекске сай жаза қарастырылған.